Рахмет. Қадірмен қонақтар, біз енді Берік әкеміз бен Ләззат анамызды арнайы шақырып отырмыз. Өйткені ортада құдағиымыз Азамат Ирина атты бел құдамыз бен құдағиымыз бар. Билеп тұрып ортаға алып келейік сол кісілерді. Мархабат. Құдағылар бейі құрметті ағайын. Біздің жаңа құдаларымыз жақтан бел құда мен бел құдағиды шақырып отырмыз. Ортада және де өкіл атанасы Наурыз мырза мен Наргиза ханымды шақырайық, келіңіздер. Біздің Абылай ханның өкіл атанасы Наурыз, Наргиза, сіздер де келіңіздер. Сіздер де біздің мазалай тап-тыныш отырыңыздар, өйткені ортада біздің құрметті қадірменді құдамыз бен құдағиымыз сөйлейді жатыр. Ендеше бірінші тілек біздің Алиядай келінді бағып өздірген, тұмсықтыға шоқтырмай, қанатқа қақтырмай өздірген құдамыздан бастаймыз ағайын. Ассалаумағалейкум. Құтты болсын. Осы бер ләззат құдамыз құтты болсын. Өзінің құдамыз балалар бақытты болсын. Сауға келсе тойға келеді, сіздерге келсе тойға келеді. Сол құдамыз білім жүрген еді. Сәл сабырлайық, құрметті ағайын. Негізінде осы кісілер үшін жиналып тұрып қой біз. Стакан ағалар отырыңыздар, шосын ішесіздер аға. Ренжімеңіз. Ай, мыналар тілек тыңдаймасың. Главный адамдар сөйлеп жатыр просто ше. Сосын шулайсыздар, сәл шыдаңыздар. Мен енді тілекті, Алиядай қызды дүниеге алып келген асыл анасы, ортада біздің Абылай ханның красавица енесі. Екі баланың бақыты тойды, екі баланың бақыты болсын, шағарағы биік болсын, денсаулығы мықты болсын. Осы Абылай, енең сөйле дейсің үшті. Шапала ұрмайсың ба? Сен енең қайта момын екен, күшті екен. Мен енемді көрсең шок боласың сен, Абылай. Мынандай ене рахат қой, жып-жуас, әдемі іші. Мынандай әдемі ене ұрса да ұрса берсін деп тұра бересің ғой. Білесің ба? Саған повезло, Абылай. Осындай мама бар сенде, Құдай қаласа. Енді құрметті ағайын, жастар жағы отырайық. Жастар. Ақабат. Сәл сабыр қылыңыздар, қатты шулап отырсыздар. Біз енді әрмен қарай өзіміздің Асқартау әкеміз Абылайдай жігіттің сұлтанын дүниеге алып келген Беріктей азаматқа микрофонды бұрамыз. Алия қызды жақсылап тәрбиелеп, бізге кем-кетіп сипаттандырған рахмет. Алия келіме разымын. Аллаға сан шүкір етемін. Екі жас бақытты болсын. Әрдайым биіктен көріңдер. Бала шағаларың көп болсын. Орталарың мол болсын.
естімейді деп ұрсып жатқан әпкелер аппаратура сондай, енді ренжімеңіздер. Бізде ешқандай кінә жоқ. Әрмен қарай біздің енді Ақжауықты анамызды микрофон ұсынып тілегін алсақ деп отырмыз. Біздің жаңа Абылайға айтып жатырмын ғой, Абылай саған осындай енеме повезло деп. Негізінде Алия саған гораздо повезло. Мынандай ене маған вообще звондаған да жоқ қой, мазамдаған жоқ. Списокта дайын емес, еще спокойно жүр ғой. Не деген сабырлық бұл кісілерде. Қарасаң, 1040 спискпен жүрмін ғой. Әлі еще амандасқан жоқ, біз салматсыз ба десең. Ал ортада Ләззаттай анамыз, құрметті ағайын. Құдай қаласа, подружкаңыз құтты болсын. Құрметті көрші қауым, сізге біздің келгендеріңізге мыңдаған рахмет. Жаңа құдалар, көрге шыққандарыңыз құтты болсын. Құдағым мың болсын. Құдағым, сіздерге рахмет, бізге осы Алияқайымызды өздіріп әдешке. Біздің қолымызға берілгеніңізге. Екі жас бақытты болсын. Шаңырақтары биік болсын, келегелері кең болсын. Тек қана жүздерінен күлкі кетпесін. Келесі жылы бесік той болсын. Рахмет сізге. Қошемет қайда? Ал енді төс қағыстыру рәсімі, құрметті қонақтар, енді қазір құдалық 1000 жылдық деп айтады ғой, сол 1000 жылдыққа мөр басайын деп тұрып, берік әкеміз шақырайық, және құдеге келіңіздер. Сіздер қазір 3 рет төс қағыстырасыздар ғой, бір-бірлеріңізді құшақтап жіберіңіздер. Ал мархабат, құдалар! Ой, рахмет. Енді құдайғылар тура осылай, сіздер де 5 рет бет сүйсеміз ғой, бір-бірімізді құшақтап тұрып. Ой, рахмет. Главный осы екі кісі бақытты болса болды, бала-шаға да бақытты болады, Құдай қаласа. Енді өкіл ата-анадан тілек аламыз, сосын енді ортада жастардың вальсі болады, қадірменді қонақтар. Ассалаумағалейкум. Тойға жиналған көпшілік қауым, той құтты болсын. Жаңа құдалар, көрге шыққандарыңыз құтты болсын. Абеке, Алия, бақытты болыңдар. Ендерің сау, өмір жастарыңыз ұзақ болсын. Аман болыңдар. Мен мынау Берік көкемет, Ләззат жешемет, бұл кісілермен құда болдық. Бұл кісілерге рахмет. Құда сезімді көтеріп шақырып өткендеріне. Осындай той барша осы жерде келіп отырған қонақтардың үйіне жұғысты болсын. Аман болыңыздар. Жастар бақытты болсын. Ал құрметті қонақтар, той құтты болсын. Екі жас бақытты болсын. Бүгінгі шығынды бұл бес тойда басымызға берейік. Сол Рахмет. Енді құдағыларымызға деген өзіміздің құрметіміз бар. Біздің Берік әкеміз бен Ләззат анамыздан құдаға шапан, құдағиға камзол, және де біздің тағатын алтындарымыз бар деп жатыр, құрметті ағайын. Алтын арнайы құдағиымызға, құрметті ағайын, Алиядай қызды дүниеге алып келіп, аманат етіп берген үшін алтын бриллиант тасымен. Құтты болсын. Және де өкіл анасына да алтын. Көре алмайтындар шапалақ ұрмай қойсын. Не қыласыздар, сіздерге тағып жатқан жоқ. Және де құдағиларымыз да, міне құдаларымыз да бізде қайтарымымыз бар. Сыйға сый деп тура солай алтын сақина бриллиантовый караттарымен анамызға. Және де әкемізге шапан, құрметті ағайын. Заманауи шапан, қараңыздаршы. Не деген шапан? Берік әкемізге тура жарасып кетті. Тезірек қар жауса екен дейтін болдыңыз осы сен.
құтты болсын. Керемет. Ал енді өздеріңіз бір естелікке суретке түсіріп алсақ, және де жастарды шақырып жіберейін. Абылайхан келе ғой. Ал құрметті қонақтар, 702 Mazda автокөлігі иесі сыртқа шықсыншы дейді. 702. Ал құрметті қонақтар, жастар келген кезде өкіл ата-анасынан неке жүзігі бар. Неке жүзігін тақсақ деп отырмыз. Арнайы Абылайхан мен Әлияның құрметіне өкіл ата-аналардан неке жүзігі құтты болсын. Шаттықта, есендікте, саулықта, өтсін өмір жылдарымыз толы болып байлыққа. Бақытта, шаттықта, есендікте, саулықта, өтсін өмір жылдарымыз толы болып байлыққа. Бақытта, шаттықта, есендікте, саулықта, Қошемет деп қойыңыздар, құрметті қонақтар. Адасқыр залата. өтсін өмір жылдарымыз толы болып байлыққа. Бақытта, шаттықта, есендікте, саулықта, өтсін өмір жылдарымыз. Інісі сөйлей ма? Әлияның інісі сөйлейін деп тұр ма? Әшейін тұрсын ба? Подаркасын сол сөйлеп берсін деп отыр ғой, сөйлемеймін дейді ғой, келі ғой. Кел ортаға келіп, сөз сөйлеп, айтып сөйлеп беру. Әлияның інісі құрметті ағайын алдарыңызда. Әлия есімі. Не айтайын? Құтты болсын, әпке, жезде, тойларыңыз құтты болсын деп айтайын деп тұрсың ба? Өзіңізде. Жезде әпке туған ой. Тойларыңыз құтты болсын. Бірінші очередте мен бақыт тілеймін. Осылай Құтты болсын деп жатсың ба? Молодец. Сен вообще сөйлемейтін сияқтысың что-то, ә? Ол подаркаларды бердіңдер жезделеріңе онда. Ал жезделеріне сағат, құрметті қонақтар. Плюс-минус сағат. Rolex, құрметті ағайын, Rolex. Оригинал. Оригинал екен. Китайский оригинал. Десек ойнап жатырмын, қалжыңдап жатырмын. Rolex, құрметті қонақтар, сағаты қайнынелерінен. Абылайханда 2 сағат болып, біреуі не істейді екен? Дружок аяқта қарап тұр. О, дружок, жарасып кетіпсіңдер ғой екен. Жақындап алып тұлады. Үйленгеннен кейін жақындайсың, не бол? Молодец. Красавчик. Дұрыс қой? Тірі адам тіршілігін істейді ғой. Әпкелеріне алтын, Сақина, құрметті қонақтар, қошеметтеп қойыңыздар. Жігіттер, суретке түсіріп алайық. Молодцы, вообще сөзге жоқ екен жігіттер. Тек сыйлық сыйлап тұрамыз деп ойладым, мен сурет жібердім енді аяқ асты. Жақынырақ тұрып бір суретке түсіп алайық. Ал енді осындай керемет көріністі әрмен қарай қазір вальспен жалғаймыз. Оған дейін біздің Абылайханның енесінің сөзі бар екен тағы да. Екі балама сыйлап, бақытты болсын. Мәссаған, папасынан, мамасынан бөлек сыйлық бар екен. Комплект
комплект бриллиант, құрметті қонақтар. Бриллиантовый комплект. Күшті Абылай. X5-ді сатып, осы бриллианттың бәрін өткізіп, нормальный үйе боласың, Құдай қаласа десең. Красавчик. Қошемет көрсетіп қойыңыздар, құрметті ағам, осындай ата енеден айналасын. Өзі енеке құшақтасып тұрсын өшті. Мен дірілдеп жүрмін ғой әлі. Вадыз. Суретке түсіріп алдыңыздар ма? Суретке түсіргіштер болды ма? Бір енді махаббат вальсына уақыт бөлсек, ата-аналарымыз орындарыңызға жайғасып алсаңыздар болады. Ортада ғашықтар вальсі, қадірменді қонақтар. Арнайы Абылайхан мен Алияның құрметіне сен ешкімге бермеймін әнімен вальс. Мен сені сүйуден жалықпаймын, қанатсыз қасымда қалықтаймын, сен қасымда болғанымда жұмбақтаймын, сен жоғалсаң алаулы тамұқтаймын, мен сені сағынудан азап шегем бұл азап. Ғажап неге кеудемдегі жалынмен сағыстырсың, аяз болып көрінер тозақ деген. Сен ешкімге бермеймін. Қошеметтеріңіз құрметті ағай. Шын ғашықтар осылардың. Маған сені тәңірдің өзі берген пейіште періштелер жалағасын. Мен сені көктен күннен қызғанамын, сезілемін жүректің мұздағанамын, опасыз түндерде күнәсі жоқ тәңірдің сүйіктісі біз ғанамыз. Құлағыма сөзді біле алмаймын, себебін мен сезімсіз жеңе алмаймын. Өзгелерсіз күн кешсем өкінбеймін, ал өзіңсіз өмірді сүре алмаймын. Сен ешкімге бермеймін, сұрамасын жанымның мұнарасын. Маған сені тәңірдің өзі берген пейіште періштелер жалағасын. Мен сені көктен күннен қызғанамын, сезілемін жүректің мұздағанамын, опасыз түнде күнәсі жоқ тәңірдің сүйіктісі біз ғанамыз. Сен ешкімге бермеймін, сұрамасын жанымның мұнарасын. Маған сені тәңірдің өзі берген пейіште періштелер жалағасын. Сен ешкімге бермеймін, сұрамасын жанымның мұнарасын. Маған сені тәңірдің өзі берген пейіште періштелер жалағасын. Қошемет қадірменді ағайын. Керемет көрініс. Енді барлығымен енді жоғарыда отқан біздің жап-жаңа құраларымыз табын елін шақырайын деп отырмын. Дәл осы тілекке сіздер де келіңіздер, мархабат. Жаңа құдалар, Алияда келініміздің аға жеңге, әпке жезделері, бөлелері, жиендер, келіңіздер, мархабат, сіңілдер. Әпкелер ортада, жаңа құдалар, табын елі, билеп шығыңыздар, мархабат. Sen
Қазір сөйлеп болғаннан кейін билейді боламыз. Және сіздерді Дамира қыздарыңыз билетеді. Бірінші болып енді аналарымыздан тілек аламыз ба? Ақ жауапты аналарымыз келе жатыр екен, өздеріңізден тілек алсақ, сосын ел ағалары сөзді жалғаса, сый-сияпаттарыңыз бар екен, сол подаркілерді айтып, міне жастар жандарыңызда тұр, алып қалдық, осы кісілерге табыстасаңыздар болады. Бірінші болып анамыздан бастайық. Мына әжеміз Ирина ағасы Өзбекстаннан келген. Оның үшін құрметті тойшы қауым, той баршаңызға құтты болсын. Құрметті құда-құдағай, неке бүгін Дамир кафесінде қуанасы той жасабасыңдар, тойларыңыз құтты болсын. Бір балаңыз екі болып қуанып атсыңдар, қуанышыңыз арман болсын. Қосылып отырған жастар бақытты болсын. Бүгінгі тойдың себепшісі бақытты болып өсіп өнсін. Әлия, келген жеріңе тастай батып судай сіңіп, ақ жүзді абыройлы болып, еліңнің еңбектеген еліңнің елеулісі болып, үйіліп түскен ақ босағанның ибалы да инабатты келіні болғайсың. Сол ұстасқан қолдарың бір өмірге ажырамасын, бақытты болың. Қауым, құда-құдағай тойларыңыз құтты болсын. Балдарыңыз бақытты болсын, өссін, өздеріне көбейсін. Бүгіп жатқан ағыларың құтты болсын. Кереген кең, керезең тең болсын. Дайым өмірде бақытты бол. Бақыттарың жатпасын, дәулеттерің қайтпасын. Amma уақыт бақытты бол. Енді менің нағашым Сапарғали. Құрметті тойшы қауым, берік құда, ләззат құдағи, құтты болсын тойларың. Мына балдарымыз Әлия, бақытты болыңдар өмірде, екі жаққа қызметтерің теңдей болсын. Не деймін? Бақытты болыңдар, өмір өсіңдер, құтты болсын берік құда. Мен де бір ауыз өтіп кетейін. Мен осы құдаңыздың үлкен ағасы болып, Абай атым. Құдайымына екі жас бақытты болсын құда. Құда мың жылдық болсын. Мына қызымыз құдайым осы бірге өсіп, бірге қартайсын. Не айтамыз, толқып тұрмыз, азаннан бері келе жатыр. Анамызды еске алып, міне мінезде аналарды көріп, бір көзге жас алып алдық. Анамыз болғанда бұл жерде қуанар еді. Міне анамыз келіп отыр сонша жерде. Сол екі жас бақытты болсын құдайым. Қызметтер сіздерге бұйырсын. Бақытты болсын. Болғанда қыздарда берейін, енді кішкене подаркілері бар ғой. İşte sәбилер күліп ойнап, жүгіріп жүре берсін. Бақытты болыңдар. Сіздерге бақыт тілейміз. Кіші тойшылар, құда-құдағай тойларыңыз құтты болсын. Келініңіз сізге бір адал келі болып қызметті берсін. Балаңыз бізге бір адал күйеу болып бізге қызметті берсін. Жастар бақытты болсын.
ұстасқан қолдары мәңгілік болсын. Не дейміз, Абылай, Әлия бақыт болыңдар, жандарына, қадамдарына орынсын. Тек қана ата-аналарының ақтап, бақытты семьялардың бірі болып, қызметтерін берсін. Бақытты болыңдар. Қошеметтеп қойыңыздар, әпке жеңгелер міне сөздерін сөйлеп, сый-сияпаттарын табыстайын деп жатыр, рұқсат болса, аға, соны айтып беріп жіберсеңіздер болады еді. Құда-құдағи бүгінгі тойларыңыз құтты болсын. Әрқашан дастархандарыңыз тек қана тойға жайылсын. Бүгінгі жастар Абылай, Әлия, бүгінгі тойларыңыз сіздерге құтты болсын. Әрқашан бақытты болыңыздар. Келесі жылы немере жаңа баламыздың тойына келейік. Бірінші болыңыздар. Сол бақыт. Құрметті құда-құдағи, тойларыңыз құтты болсын. Абылай мен Әлия баламыз бен қызымыз бақытты болсын. Сенен өлім өссін, өмірлі шүрлі болсын. Ендігі жыл бесі тойына келейік. Тойларымыз тойлар баласа берсін. Ал сый-сияпаттарыңызды табыстасаңыздар болады. Бірінші мен Абылайды шақырайын, әжесі подаркасын беріп алсын. Аға, әпкелер мен жеңгелер күте тұрыңыздар. Әлияның әжесі құрметті ағайын міне. Алтын сырға өзінің қыздарына Абылайға сол сырғаның коробкасы құтты болсын. Абылайға қазір подарка жеңгелері, әпкелері беретін болады. Келіңіз, бір адам келіп ортаға шығып, бір ауыз айтып жіберсін. Бауырымызға подаркамыз бар еді, туысқандардың бауырлардың атынан сағат пенен сепок. Алтын алқа бауырлардан және де 3 сағат не істейсің, Абылай? Менде жоқ мысалға сағат. Абылайға мықты коробкаға салынған сағат. 3 сағат құтты болсын. Мойнына тағып жіберсеңіз болады. Екі қолда 2 сағат тұр Абылайда. Дружок қаяқтасын. Көмектесейші, дружок. Және де Әлия қыздарына алтын алқа 3 сағат бар. Құтты болсын айтып қой, намек тастап, мен бармын деп. Құтты болсын деп қой, аға. Сосын ескі сағат саған беретін шығар. Алтын алқа құрметті ағайын өзінің қыздарына тағылып жатыр. Керемет. Қазір алтын қымбаттап жатыр еще. Және де інілерінің артынан гүл шоқтары құрметті ағайын. Сөз сөйлемей береміз дейді. Қабылыңыздар. Плюс-минус. Бауырлары құрметті ағайын, інілері гүл шоқтарын сыйлап жатыр. Құтты болсын міне. Келіндеріңіздің абыройын көріп тұрсыздар. Енді Құдай қаласа өз елінде де осындай абырой жинасын деп тілейміз. Барған жерім бақытты қылып, өзі де бақытты болсын. Және де ақшалай сыйлық Әлияға. Ақшалай сыйлық конвертте. Әлия болса сол ақшаны кімге береді екен? Өз әкесіне беріп жатыр құрметті ағайын. Бір шапалақ ұрып қойыңыздар. Мен Абылайханға беремін десіп, молодец. Мен ойлағаннан да ақылды болды отайық. Ал, анамыздың айтары бар екен. Әжелеріне музыканы өшір деп айтайын деген ғой негізінде. Музыкантта іші болып та біздің. Бәрі ішіп отыр қазір. Менен басқасын бәрі масаба. Ал әжелеріне құрметті ағайын, арқаларына қараңыздар, қандай керемет. Құтты болсын. Жылы жүріңіздер. Екінші, нағашы әжесіне де осындай. Екеуі бірдей. Ұрыс қалмасын деп бірдей алдық дейді ғой. Қалас қалмасын деп. Құтты болсын. Ал енді бір естелікке суретке түсіріп алсақ, міне Абылай мен
Алия тұрған кезде, аналарымыз тұрған кезде бір суретке түсіріп алайық. Және де атамызға да подаркымыз бар екен. Сурет келіңіздер, жастар ортаға тұра салыңыздар. Міне күшті бір сурет болайын деп тұр, құрметті ағайын. Жақсылап бір әдемілеп семейный фото. Ал естелікке сурет ортадағы жігіттерге, қыздарға қарап қойыңыздар. Барлықтарыңыз бірге күліп, бірге бір сөз айтып, бәріміз бірге кредит демес, сол кезде күлеміз міне десек. Ал суретке түсіріп алыңыз. Және де жаңа құдалар үшін Дамира қыздарыңыз ән шашуы Олжастың атынан деп біліңіздер. Мархабат, Дамира жаңа құдаларды билететін болады, құрметті ағайын. Ортаңызға билеңіздер, жалпы би. Ал ортаға биге шығайын. Екі жастың құрмет үшін. Екі жастың құрметі сіздерге. Sen şu mağabatın
чемпион. Сондықтан сен көтермейсің Нұрсұлтан. Сен көтерсең бірінші орын саған бере салайық лучше. Енді жаңа құдалар жақтан бастаймыз. Жаңа құдалар жақтан ер көтеруге таласатын жандар болса келіңіздер. Және де әкеміздің достарынан, Абылайдың достарынан менмін деген жігіттер шығып, ерді көтеріп жарысатын боламыз, құрметті қонақтар. Басты приз сый-сияпаттар қайда екен? Басты приз қазір Нұрсұлтан көрсетіп қойып подаркілерді. Подаркіні көрсетпесең қазір ешкім ойынға шықпайды қазір заманда. Ал бірінші орынға сварка, құрметті қонақтар. Берік әкеміз енді өзінің жұмысы, еркекші жұмыс. Бірінші орынға сварка, екінші орынға болгарка, үшінші орынға набор ключа. Осы сыйлықтарды кім алғысы келіп отыр? Мен осы сыйлықты алам дейтін арам ойы бар адамдар келіңіздер. Төртінші орынға крем дейді. Төртінші орынға шын бар екен бізде. Төртінші орынға крем. Егер Нұрсұлтан қатысатын болса, бірінші орынды Нұрсұлтанға бере салайық. Мен сіздерге сразу айтайын қазірден. Мен Олжастың тойын жүргізген кезде Нұрсұлтан бірінші орында кеткен. Сол кезде қанша рет көтердің Нұрсұлтан сен? Есіңде ма? Ерді қанша рет көтердің? 24 килограмм ол кезде 60 рет. 24 килограммда 60 рет көтерді. Ал мына жерде 16, қазір бұл 66 емес. 120 көтерейін деп тұрсың ғой сен. Ал ендеше бірінші болып кім бастайды? Абылайдың достарынан бастаймыз ба? Абылайдың достарынан келіңдер. Кім? Кел бауырым, есімің? Санжарға бір шапалақ ұрып қойыңыздар. Санжар бастайын деп жатыр ал. Нұрсұлтан кеш көмектесші сен бізге. Дұрыс көтеріп жатыр ма, соның бәрін санап, өзің бақылап тұр. Сен профессионалсың ғой енді. Ал Санжар бастайды, құрметті ағайын. Ер көтеруден бірінші бол. 1, 2, 3. Санжар бекер шықтың ау сен. 4, 5, 6. Дұрыс па? 7, 8 саналады. 9, 16 килограмм. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 16 килограмм tuttu, 20 rep götürdü, 21, 22, 23, 23, 24, Yaxşı, anaqa oynayısın mı? 25, 20, 26, 27'ge жеткен жоқ әлі. 26 жарым болды. Бол, Санжар. Бол ма? Оның елін нормально, сен айығын дөп көткізіп жүрді. Ал, Санжар 26 рет көтерді. Санжардан кім асырады? Құдалардан екі адам келіңдер. Мынау кіші жүздердің абыройын асқақтап келіп отқан, кіші жүздердің намысын көтеріп жатқан екі кісі құдалардан. Мынау аяқтан, әр столдан бір-бірден қазақтың батырлары мынаяқтан. Келіңдер, шығыңдар, ұялмаңыздар, бөрді. Бәрі бір-біріне асады, бөрді. Шығыңдар, ұялмаңыздар. 16 килограмм. Ал, енді есіміңіз? Кім? Бақытжан. Бақытжанға бір шапалақ ұрып қойыңыздар, Бақытжан. Жекжаты. Жекжаты, Бақытжан, Жекжаты. Бұл кісі бастасын енді. Санжар 26 рет көтерді. Енді Бақытжан аға қанша рет көтереді екен? Бақытжан аға білегіңізді қайырып алыңыз. 17. 17 рет болды. Аз ғой? 10 да аз негізді, асырыңыз. 26-тан асырыңыз, Санжардан ұят болады, 26-тан асырмасаңыз. Санжар сияқты тұра берсеңші бейді. Ал, сонымен 16 килограмм, бұлай қарасаң оңай сияқты, бірақ оңай емес бұл түрлік. Сонымен Бақытжан аға көре сайын егер, жеңім ауырмай. Көресіңіз. Қайт кетпеңіз үйіңізге. Ауыр мекен, көресіз ба бірақ? Көрсін бір қошеметтеп қойыңыздар, ал Бақытжанды көрсін.
Шешінген судан тайынбас дейді. Білегіңізді қайырдыңыз, ұрыңыз енді. Бақытжан кетті ал. 1, 2, ұзаққа бармайды ау. 3, 4, 5, 6, 7, 8, ай Луговойдан қайтады ау. 9, 10, 11, 12, 13, уже бұт кетіп жатыр көмектесіп. 14, 15, 16, дұрыс па? 17, 18, 19, 20. Депутаттық көтеді ау осы кісі. 21, 22, 23, 24, 25, 5 болды. 20. Санжар, мықты екенсің сен, Санжар. 25 болып тұр әлі. 20, 26. Санжар, пока. 27, жексаттарға шапала. 28, красавчик. Азамат екен. 28. О, қаға барасың, брат. 29. 30. Қошемет. Арам екенін бет демалып отыр. 31. Шапалақ ұрып қойыңыздар. 31. Бақытжан аға. Еркек. Қаға барасың, братан? Чемпион болып тұрсыз ғой. Ой, тұра берші, братан, ішінен сөйлеме. Мен бойда қалесім, айылым бар. Ешкім сұраған жоқ. Ал, көрейік, 2 әйелі барлар қалай көтереді екен. Ағам айтты, 2 әйелі бар деді. Тоқалы бар екен, прикиньте. Тоқалы барлар мықты болады ғой, біреу. 2 ақ, 3 ақ, 4 ақ, 5 ақ, 6 ақ, 7 ақ, 8 ақ, 9 ақ, қалай жағдай? 10 ақ, 11 ақ, 12 ақ, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ақ, 21 ақ, 22, жақсы онда жігіттер, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, түрінде қиыншылық жоқ қомдақсың. 31, 32, 33, 34, 35, неғысы екеуін қол ұстасып отыра берсеңдерші. 36, 37, 38, 39, 40. Молодец. Болған жоқ. Делай, 41, 42, 43, болды деп тоқалың айтасың. 44, 45, 46, еркек екен. 47, 48, 49, 50, үш қатын алатын адам болмау. 51, 52, төртінші қатыннан да дәмесі бар. Қанша болдыңыз? 54, 55, 55, қошеметтен қойыңыздар. Жалғасқа бір шапыда көрейікші, жалғас чемпион сияқты. 55 болды. 55. Молодец оным. 27-30-дарға қолын алып отыр. Ей, не аласың? Көтересің ба?
точно ма брат? Атың кім болды? Нұргелді. Бар есік алға барып көтеріп көсей онда. Ал көрек Нұргелді. Шын мықтыға тұсау жоқ. Көрек. Мүмкін атыр жібереді. Екеу, үшеу, төртеу, бесеу, аяғыма түсіп кетпесінші, алтау, жетеу, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 27, молодец, 28, бәле шығарсың сен. Екінші бол, ауыстырып қойып болмай мен етіп қалады. 20, 29, 30 міне, 30. 30-дан кейін қиын болады өзі сол. 30-дан кейін қинал жоқ қой, 31, 32, 33. Қошемет деп қойыңыздар, 33. Ең азын не қыласың сен, ең көбін сұрасай, 55 ең көбі. Кетті ал. Басташ. 1, 2, 3. Жақсы бастады. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20-ны палуанға шапал құрып қойыңыздар. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 50-ден асырғандар тоқал болады, если что. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 39, 40. Сен ана қолын ауыстырып алсаң? 41, 42, 43, 44, 40, 45, 46, молодец. 47, 48, 49, 50 қошеме. 50 барды. 51, 52, 53. Яғысы жатып демалбасай, жатып. 54, 55, мәссаған 55, 56, 56, 57, 58, қошемет 58. Әйелің бар ма? Әйелің бар ма? Бар ма? Красавчик, тоқал алғандардан осып көттің ба, білесің ба? Брадан ренжімеңіз, осып көтті сізді. Құдаға бір қошемет деп қойыңыздар, құда. Қанша бұл? 58, 55. Құдеке, көріңіз енді. Ал, біздің Анияның інісі 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, оңай емес, 9, кім бұлай тұрдар, басына кер түсіп кетеді. 10, 15, 16, құда ғой. Не? 24 ал, не ал? 25 ал. 32, 33. Не дейсің әй? 44 болып отыр, кетші бak. 44, 49, 50 құпса енді. 50 құрметті ағайын, молодец. Кіші жүз қой, кіші жүз. Тағы 51, 51. Тағы бір істесең 55 болады, бір істе. 55 ағайын. Құда қой, құда. 56,
Құдайға кел. Братан, тұра тұрыңыз, мына жақта сварканы алып кетті уже. Қошеметтеп қойыңыздар, сварка, Құдайға. Кел, өздер ойнайсың, не қыласың? Көтере бер. Кел, сварка кетті, бірінші орын Құдалар, қошеметтеп қойыңыздар. Бесеу, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 қошемет, 31, 30, 32, 33, 34, 35. Болма не? Бір шабаларыңызды 35. Негізді одан көп көтереді, өзін қинарсы келмейді. Болды ма? Құда бірінші орындап кеткен жыландар кетіп қалды ма? Ал қошеметтеп қойыңыздар. Бірінші орын кетті сварка, екінші орын палуан қайтасың. Палуан кел, көкпаршы. Екінші орын секі. Не басың? Наума. Болгарка, үйде бар ма болгарка? Бар ма? Нана болында. Қошеметтеп қойыңыздар. Ал, 55 көтерген тоқал бар братанға бір шабал барып қойыңыздар. Болгарка. Өзіңізде болгарка сияқты екенсіз. Тіл тұр ғой кәдімгідей. Ал, кілемді 35. Аға, бір шабал барып қойыңыздар. Столдар қоя сал. Кім? Жаңа, 4 жол, 5 жол. Стол қоя сал. Ал енді Нұрсұлтан көрсінесің ба? 66-тан асырасың ба? 66 бет қанша еді бізде? Рекорд қанша болды? 58 ал. Көрсет енді өзің. 58 болды ма? Жарайды. 5-10 теңге ататындар бар ма? Жаңа бере салыңыз аға. Ақша атады мына жерде бір братан отырып, тақты жаңа ақша атам деген соң кісі. Кетіп қалды ма? Таксист па не? Не одан ақша сұрайды? Ал, ақша атамыз ба? Жеңіс братан қайтты, Жеңіс братан. Жеңіс аға, ақша түсін деп отыр сізге. Ал, бұл жерге енді Нұрсұлтан 66-дан асырам дейді. 66-дан асырса сіз ақша атыңыз. Асырмаса бетіне түкіріңіз десек ойнап отыр. Аха, қалжыңдап отыр. Каспий голдтан жіберем дейді ол, кетті ол. Нұрсұлтан, Нұреке. 60 деп берейін, 58 деді ғой енді. Қазір 60 болды. Құдайкенің 66-сын жоққа шығарып атсың ба не сонда? Құдайкенің 66-ны жаңа Қазақстан қылып істеді ғой? Коррупциямен. Ал асырсаң енді лақтырамыз енді. Не лақтырасыз, братан, айтып қойыңыз. 3 теңге мен де лақтыра беремін. Нұрсұлтанды лақтырамыз ба екеуміз? Ал, Нұреке, жіберіңіз ал. 56-дан асырса, Нұрсұлтан чемпион ғой сонда. Жаңағы сварканы алып қоямыз қайттан. Кетті ал, қошеметтеп қойыңыздар. Нұрсұлтан 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Жеңіс аға, пока маған лақтыра беріңіз ақшаны. Маған лақтыра беріңіз. 50 болды құрметті қонақтар. 51, 52,
болды, что там, тыдым деді ма? Номерін айтыңыз аға, 8-7-8-99-11-11. Өзімді айтыңыз. Әлі кетсіне терейін деп тұрған. Гаишник қой, гаишник. Ақшал беріп қаған, бізге көйлеп отыр. Молодец. Нағыз азамат құрметті қонақтар, осымен рекорд қойып отыр, екінші рет рекорд. 60 жасады. Жеңіс аға, қанша жіберіп отырсыз? Номеріңді жаз дейді. Мен нөмірін жазам, нағашым көрсетсіне дерге 100-ін жібере ма, қанша жібереді? Мынаңғы бизнес ғой уже. Мына жақта жан таласып жүр ғой, тегін ақшаға бөліп түріліп жүргізіп. 60.000 теңге, 60 көтерген үшін 60.000 теңге жібер, құрметті ағайын. Қошемет. Міне 60 теңге. Міне 60 теңге берді нағашым. Нағашыммен ақылдасып болғандықтан тойдан кейін 50 теңгені қайтарып беріп 10 теңге жетеді. Қошемет деп қойыңыздар, Жеңіс ағасынан 60 рет көтерген үшін 60.000. Может, тағы да бір 40 көтеріп 100.000-ға жібереміз ба? Көп сөйлейді екен ғой. Бұл Тырыстықбай атаның тәрбиесі бұл. Осы шымырдан тараған Тырыстықбай атаның тәрбиесі. Ауылда өстік. Қанша жиен болсақ та қызың баласы демей, ауылда шабақта өтіп кетіп бара жатқан балалармен күрестіріп, Сұратай атаның немересі бар, Махаш атаның балалары бар. Күрестіріп, осы өзінің туған немересін екеуін тәрбиелеген. Сол кісіге рахмет, осы айтқан тілек дұғаларының бәрі періштенің құлағына шалынып, Тырыстықбай атам бір аунап тұрсын. Десін, Олимпиадаға барса, қарсастар оңай болған жоқ деп, ойын деп тұрмай. Ал ортаға тілегіміз жалғастырайық енді. Әлі ойын алда, сонымен ортада жекжаттар мен папа-мамалар ортаға шақырамыз. 9-шы столдан, 10-шы столдан орын алған жекжаттар, 11-шы стол, 12-шы столдан орын алған папа-мамалар шақырамыз. Келіңіздер, есімдеріңізді атамай қояйын, өзіміздің жекжаттарсыздар ғой, келіңіздер. 9-шы стол. Құрметті қонақтар, жекжаттар қауымы және де біздің папа мамаларымыз, біздің әкеміз бен анамыздың абыройын осы кісілерден-ақ көрсеңіздер болады. Құдайға шүкір жан-жағын доспен, бауырмен қалаған екен біздің Беріктей әкеміз. Ендеше аз-маз ақ тілектеріңізді ақтарып, ортаға би адамына шақыратын боламыз. Бірінші болып кімнен шақырамыз? Бірінші болып папа мамалардан ба, жекжаттардан ба, кімнен бастаймыз? Берік еке. Ал өзіміздің ағамыздан бастайтын боламыз. Апа, тойларыңыз құтты болсын. Әрдайым отбасыларыңызда Алла Тағала нұры таусылмасын. Мына 2 жас бақытты болсын. Мына жастарға айтатын, былай кішкене войнаға жақын болған соң қысқа нұсқа деді ғой. Мына Абылай, әлі аяқтарыңға шабыс, жүректеріңге табыс, бақытты болыңдар, қол ұстасып, өмір бақи күліп жүре беріңіздер. Бақытты болыңыздар. Мына келер жылда шілдеханаға нәсіп етсін. Ал енді әлі қолым босаған шығар, ұзарған шығар. Ал нейміз бәке, тек қана жақсылық болсын, той қыласын. Өрісіңіз өсіп жатыр,
кеңесін молшылық, байлық, тек жақсылық, шаттық тілейміз. Бақытты болсын жастар. биыл көкемізге бір шапалақ ұрып қойыңыздар, дауысы керемет екен. Говори Москва дегенге келеді деген ағамызды. Ал әрмен қарай ағалар келіңіздер, жақындырып тұрыңыздар. Ал берегенім натурып болсын, нәләкен әйгер болсын, бала бақытты болсын. Немере, шөбере, сүйеберіңдер, жүз жасаңдар. Екі бала бақытты болсын. Әлі талай бесік тойы бар, талай тойда өстіп, қуанышта кездесе берген. Жақсы. Ассалаумағалейкум, құрметті ағайын. Мына біз енді бәленбай жылдан әкеміз көрші болған. Соның берікпен біз де көрші болып отырмыз ғой енді. Енді абылай мына сен папам Берік пен Ләйлә екеуіміздің екеуінің тойында болған адамдар біз кезінде. Енді айтып жатқанда екі буынның куәсіміз біз осы. Енді міне өсіп өніп жатыр. Балаларымыз өсіп өніп жатыр. Солардың да куәсі болып отырмыз. Аллаға шүкірлік айтамыз. Енді құдаларыңыз құтты болсын Аллаға шүкір. Осындай кең дастарханда басқа балаларды жеткізіп шапқылап жүре берейік. Көршілігіміз мыңжылдық бола берсін. Аман болыңыздар. Ассалаумағалейкум, тойшы қауымға той құтты болсын. Бергенім Ләйлә құдашам, тойлар құтты болсын. Жастар бақытты болсын, өмір жастар ұзақ болсын. Көпшілік қауым бәрліктарыңызға осындай той жұғысты болсын, той боласын. Жастар бақытты болсын. Ассалаумағалейкум, тойға жиналған қауым Берік, мынау тойың құтты болсын. Құдалығың 1000 жылдық болсын. Енді Берік, Серік деп екеуінің атын қатар аталады ғой, екеуінде сондай бір абыройлы, сондай бір жақсы іскер, сондай жігіттерсіңдер. Мына тойларың құтты болсын. Енді Абылай баламызды кішкентай кезінен жанына ілестіріп, сондай бір техникаға үйретіп, міне қазірде сондай бір үлкен машинаның тізгінін ұстап, осы Қазақстанды аралап қызмет етіп жатыр халыққа. Жолың ақ болсын, балам. Әрқашанда мынау тіккен шаңырағың биік болсын. Мына енді келін, бала өзі өспейді, келін өзі түспейді дейді ғой. Мынау барлығы оның мынау ата-ананың қып-қызыл еңбегі, соны ақтайтындай сондай бір жақсы отбасы болсын баламыз бен келініміз. Әрқашанда шаңырақтарында қуаныш болсын, той жұғысты болсын, бәрімізге той құтты болсын. Рахмет, әрмен қарай тағы да жекжаттардан өздеріңізден тілек болсын. Папа, мамалардан тілек. Ал құрметті Аса Қадыр мен оң жақ, сол жақ дастархан. Аңсаған тыныштық болмай жатыр. Кішкене тыңдайық. Бағанан бері тыңдап отырдық осы барлығымыз сіздер тіліп сөйлеген кезде. Мына енді сен өзің біреуге шынайы сезімменен әдемі ақылдық айтпайынша өзің ондай жақсылықтарға жете алмайсың дейді. Отырсыздар Дамир атты мейрамхана халқасында. Жаныңа не керек? Барлығы тұр дәл қасыңда. Қазірменен жансыз болып отырсыздар. Бір-бірін тапқан Абылай хан мен Әлияның арқасында. Мына құрметті Аса Қадыр мен көпшілік ауылымызға құда келді дегенше, жарық келді десеңші, ырыспенен бақытты алып келді десеңші дейді. Құдалар келген қадамдарыңызға Алланың нұры жаусын. Сіздердің қыздарыңыз жаман үйге келіп болып жатқан жоқ. Сіздердің келіндеріңіз енді байқағаннан бері тойдың бағытына қарап байқап отқан шығарсыздар. Қуанып тұрмыз сіздер сияқты құдалардан қыз алғанымызға. Мына ұлы жүзбен кішісіз болып құда болды. Бір Алла тауып берсін барар жолды. Осындай жастардың бақытына қолы бостар қошеметтерін соғып қойыңыздар.
kızlar ep oldu. Barekelde biz kuana tilek aytayık, jigitlerin kızgarnap. Al saparın sәтті болсын, орамал таққан қызғалдақ, өмірімде өтіп жатыр. Шегінімен ауырын, қайғысымен дауғын, шуағымен сауығын. Бүгін міне жаңдынеге күніге қандай тілек айтсам екен, қолжақ болған бауырым, бақытты бол, жұлдызың жанған шығар. Кезетті ғой балалық арман қуар. Тәуекелдің беліне мінсек егер, өз бақтың бір өзі қалған шығар. Орындалсын армандаған мақсаттарың, екі жаққа бірдей тие берсін жақсаттарың. Шіркін-ай, ана берік пен ләззаттың Абылай деген баласынай, қазір қараш қуантып жүр ата-анасынай деген бір жақсы сөздер келе берсін, атаның қызығын соның көре берсін. Ата-ананың ақ түсірмей шаштарына мәңгі бақи ойнап күліп жүре бер қастарында. Айналайын келін, 2 жылда бір тербетіп отыратын бесігін болсын. Абылай, қай ауылға барсаң да, Абылай келіп құшақ жаятын сенің есігін болсын. Көбейіңдер адам ұрпағына мың жасайды дейді. Әкеңді көрдің, жан-жағыңды таспен қала ма, доспен қала дейді. Енді бір ауыл болғаннан кейін ары-бері өтіп жатыр, қанша жетіп тұрса да, үй вообще қоршаған емес. Кәдімгі сен кәдімгі не істеп отқан бәрін көресің. Бір жан-жағында мынандай достармен қалады, мынандай жекжаттармен қалады. Осындай ағаларымызға рахмет, біз сияқтыларын алға сүйреп, көргенін бәрін көрсетіп жүрген. Мына жаратқанға жалқаулық ұнамайды, қамсыз қазақ ұлайтқанға ұлабайды дейді. Қарап отырсаңыздар, мына жиеннің өзі жаңа тәрбиені алған, өзінің ағасы атасы туралы айтқан қандай балапан ұшқанда ұяда не көрсе соны ілет дейді ғой. Жиенге рахмет. Мына музыканттарға рахмет. Тараздың төрінен қолынан келгенше жиендігін жасап, өңкей достарын бәрін естіріп, тура біздің алдымызға қызмет жасап жатқан. Мына өнерлерін көруге баса берсін, асаба жолдасына қызық өткізіп жатқан. Құдалар тағын айтам, ләззат келін алып қолыңыздар рағаттанып жатқан шығарсын десе, ләззат әдетпен айтма, қолыңыздардан соншалықты шайдың ар жақта тұрған шайнекке өзім қойып ішіп отыра беремін. Сол айтпақшы, подружка десең жарасады, енең өзінен аумай қалған. Құдағиды мен әдеген жақта ананды егендеп қалдым. Тура Индияның келіншегі сияқты құдаға рахмет. Айналып кетейін көпшілік, зейін қойып мұқияттық тағаларға көп-көп рахмет. Менің айтайын дегенім, бүгінгі тойда ойнап, күліп, рахат алып қайтайын дегенім. Рахмет. Жақсы. Мына тілектен кейін қосыла салыстырма. Ермахан деген жігіт қосылмайды дейді көкем. Сразу сізден кейін здоровый мужик келеді. Көкем, өзіңіз нүктесін қойыңыз. Ал, құрметті құда-құдағилар, төрге шыққандарыңыз құтты болсын. Берік Лайла тойларың құтты болсын. 2 жас бақытты болсын. Бәрімізге жұғысты болсын, той боласын. Армандаған армандарыңа жете беріңдер. Рахмет, енді бір естелікке сурет, сосын ортаға шығып билеп жіберіңіздер. Мархабат, жегжаттар, папа, мамалар, жақынырақ қыздар келіңіздер. Сіздер де тұра салыңыздар. Әкеміз бен анамызды ортаға алып суретке түсіңіздер. Тойдың көрке подарка, шайдың көрке заварка кемпіресіздер. Тойдан қайтсын деген тілегіміз бар. Барша қонақтарды би алаңына шақырамыз, тағы да 2 би сіздер үшін. Арнайы барша қонақтардың құрметіне музыка күмбірлейді. Естелікке сурет, сосын билеп жіберіңіздер. Ал кетті, Балқия әніне би болсын құрметті ағай. Thank you.
Нағима, Жомарт, Жалғас, Айжан, Қуаныш, Күләш, Мамырбай, Айман, Мұса, Шолпан, Айкүміш, Жұмабек, Сымбат, Марат, Света, Нұржігіт, Сәуле, және де аға жеңге Мамырбай, Айман, Айқын, Санат, Базаркүл, Ержан, Гүлзира, Ербол, Нұрбол, Маржан, Қуантай, Ләззат, Жалғас, Гүлзира, Ербол, Айнагүл, Аликөш, Айгүл, Бақтияр, Әсел, Жолдас, Айдана, және де тағы да біздің ағайын жеңгелер, аға жеңгелер, Жақсыбек, Жұмакүл, Қанат, Жұлдыз, Нұрлан, Айша, Жеңісбек, Гүлмира, Марат, Балқия, Жолдас, Марта, Жәнібек, Гүлмира, Қайрат, Ғазиз атты аға жеңгелерді, көршілерді шақырамыз. Келіңіздер, өздеріңізден тілек алайық. Құрметті аға жеңгелер, көршілер қауымы, өздеріңізден тілек болсын. Мархабат. Бірінші болып кімнен бастаймыз? Ағалар қауымы, өздеріңізден бастайық. Өтініш. Ассалаумағалейкум, қадірменді қонақтар. Мына құдалар, төрге шыққандарыңыз құтты болсын. Мына Берік, айналайын, Ләйла келін. Міне, тойларыңыз құтты болсын, 2 жас бақытты болсын. Өмір жастары ұзақ болып, бәрлерінің үйінде осындай той болсын. Мына кенже ише, мына Берік інім, Ләйла келін, той құтты болсын. Тойларың той боларса берсін, мына 2 жас бақытты болсын. Тек қана жақсылық болсын. Тікен отаулар құтты болсын, өмірлі шүбірлі болсын. Тойдан той қаласа берсін, тойлық жасын. Құрметті қауым, мынау жеңеше, Берік, Ләйла, бүгінгі қуаныштарыңыз құтты болсын. 2 жасыңыз бақытты болсын, ұзақ өмір тілейміз. Дендер сау болсын. Мына алғашқы қуанышың енді бұдан енді көбейе берсін. Бұдан да көбейсін, досың, жараның, дастарханың мол болсын. Аман есен өсіп жүздесіп кездесе бер. Қандай мақсат ойлап olsak, сондай мақсатқа жете беріңдер. Біз соған тілектеспіз, ниеттеспіз. Кенже мамаша, Берік, інім, қайда келіп құтты болсын. Шаңырақта биік болсын. Құдалар келіп құтты болсын, қадамдарың. Енді немере сүйіп, жүре беріңіздер, Құдай күміс астықта жере берсін, інім. Жақсылық тойда осындай посқа жере берсін. Рахмет сіздерден кейін елеғасы сөйлесін, бизнесмен, меценат, маэстро. Алдыдағы ағалар сөйледі ма, жеңгелер, айбеттеңіздер. Мына бүгінгі қуанышқа ортақтас келіп жатқаныңызға мың алғыс. Керемет той болып жатыр. Алталашқа белгілі сондай атамыздың атын айтпаймыз ғой. Сол кісінің балалары, сол кісінің немересі сондай ұлы болса, тойда отырсыздар. Жақсы күндеріңіз көп болсын, берекелі күндер көп болсын, шаңырақтарыңыздан шаттық кетпесін, жақсы күндер көп болсын. Әрқашан шаттық пен берекелі жүре берейік. Той қаласы, жақсылап ойнап күліп қайтыңыздар. Той құтты болсын аға жеңге. Рахмет. Нұрбол ағамыз сөйлесін дейді ғой.
Ал құрметті қонақтар, құдалар, той құтты болсын. Бер, Ләйлә, кел, мына жастар бақытты болып, өмір сүре берсін. Бақытты болсын, мына қадақ құдалар, қадамдарың құтты болсын, төрге отырған жақсылық бола берсін, екі жас бақытты болып, той құтты болсын. Рахмет, аға жеңгелер, сіздермен бір естелікке, суретке түсіріп алсақ, әкемізбен анамызды ортаға алып, қосыласыз ба, сөйлесіз ба? Сөйлесе алыңыздар да өзі. Итак, уақыт созылып отыр. Ал денем мынау енді жинаған қауым той құтты болсын. Кеше тойыңыз құтты болсын. Берік, кел, Ләйлә, тойларың құтты болсын. Бәріміз айтамыз. Былай екі жас бәрі жақсылық болсын, екі жас бақытты болсын. Тек қана тойға келіп жүре берейік. Рахмет. Орындарыңызға жайғасып алыңыздар. Сіздердің құрметтеріңізге құдалар күй тартып береміз деп жатыр. Жаңа құдалардан домбыра. Аха, рахмет. Жаңа құдалар бар ке? Сізге бәрібір ғой енді. Жаңа құдалар келіп тұр. Домбыра тартады. Жаңа құдалардың атынан сіздерге домбыра мен күй тартып береміз деп жатыр. Жігіттер, келіп бір қол соғып қошемет көрсетіп қойыңыздар, құрметті ағайын. Жаңа ғана сварка отқандар. Тыныш балалар. Домбыраны аға сүйірді ұстаңыздар. Шапалақ ұрып қойыңыздар, құрметті ағайын, мінекей. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра дейді. Қошемет, құрмет. Жаңа құдалар жақтан сый-сияпатымызды табыстасақ, қыздар, подаркілеріңіз беріп қойыңыздар. Рахмет сіздерге. Күшті халықтың ұшуымен күшті кетті мәкей. Мен енді ортаға қыз жолдас, жігіт жолдас бастаған жастар қауымын шақырамын. Өздеріңізден тілек болсын. Барша жолдастар, жекжаттар, Абылайдың достары келіңіздер. Жастар қауымы.
тілек тыңдайсыздар, тілек сөйлемейсіздер. Ал құрметті қонақтар, енді жастардан ақ тілек алсақ, сәл сабыр қыла тұрыңыздар. Сәл тыныштық сұраймыз сіздерден. Ал жастар қауымы өздеріңіздің жігіт жолдастан бастайық, сосын әлімен қарай достары, жарандары, бауырлары жалғастыра бересіздер. Ассалаумағалейкум. Алла пайдасын тойып болсын. Құдай қаласа Шындай ханымын суда жасайсың. Бертәді ленеші тойып болсын. Бойдан қыра жығыс болсын. Тілегдейін бетірік басқыз. Бақытты өлішін көмесін бәрі айтады. Сол айтады, бақытты болсын. Бақыттың ішінде бәрі бәрінде болды. Жігіт жолдасқа бір шапалақ ұрып қойыңыздар. Әрмен қарай жігіттер өздеріңізден тілек бола берсін. Өтініш. Ассалаумағалейкум, баршаңызға той құтты болсын. Абылай, Әлия, көтеріп алған жанаттары биік болсын, кереге сілтен болсын. Абылай ауылдан шыққан қиындықта Әлиямен бірге еңсеріп биіктерден көріне беріңдер. Үйленбеген жігіттерге жұмысты болсын. Той боласа берсін, той құтты болсын. Рахмет. Ассалаумағалейкум, құрметті тойшыл қауым. Енді мына құдаларға мына қыз осылайда қыз беріп, сені ұнатып, шымыр еліне қызын беріп отқанға үлкен алғысым жолдаймын. Абылай, Әлия бақытты болыңдар, өмір жолдарың ұзақ болсын. Біреуің ай, біреуің жұлдызы болып, аттарынан кішкене жылдай ере берсін. Осым осылай бақытты болып жүріңдер. Барша тілеймін. Келесідан жолдаймын. Абылай, құттықтаймын. Үлкен жетістіктерге жете бер. Өмір жасың ұзақ болсын. Екеуіңе ұзақ ғұмыр тілеймін. Осы әлемдегі барлық жақсы тілектердің бәрі екеуіңе арнадым, періштен құлағына шалына берсін. Бақытты болыңдар. Абылай, құдыреттерің биік болсын. Отбасыларың тек қана жақсылық болсын, осылай жақсылықта үстіне бойына шапырап жүріңдер. Ал Абылай, Әлия, тойларың құтты болсын. Осы жерде айтылған бар жақсы тілектерге қосыламыз. Рахмет. Ал жігіттер, бір естелікке суретке түсіріп алайсыздар, лестницаға шығып, Абылай мен Абылайдың достары сіздер естелікке суретке түсіп жатқанда барша қонақтардың құрметіне той бастары мәзірі қабыл алыңыздар. Тойдан тобықтай мархабат қабыл алыңыздар.